бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Көктемгі женіл жилет тігу тәсілі. Брелок жасаудың оңай әдісі. Пайғамбар медицинасы. Қара зеренің денсаулыққа пайдасы. Көктемде көйлектің сыртынан киюге ыңғайлы женіл жилет қазір сәнде. Үлкен кішіге бірдей жараса беретін бұл киімді тігудің өте оңай жолы бар. Ендеше бірге тамашалайық. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз женсіз жылы жилетка тігуді үйренеміз. Әйел адамдарға арналған ұзын болады, ұзындау. Және жылы матадан тігеміз драп. Біз қазір жылы пальтоның матасын алдық, драп. Драппен тігеміз. Матамыздың қазіргі кеңдігі 70 сантиметр дей болады. Соны екі қабаттап, екі бөлікке бөліп аламыз. Мысалы, біздің мынау толығы мен ұзындығымыз болады. Ұзындығымызды көлем мөлшермен бірде 10 сантиметр аламыз ұзындығын. Бірде 10-да екі қабатталып тұр, сондықтан ортасынан бөліп аламыз. Енді бірінші жарты бөлігін аламыз. Жарты бөлігін алып, екі қабаттап, матамыздың жеткенше текстеп аламыз. Текстемізде жоғарғы жағынан бастаймыз. Шетіндегі тігістен, қайырылған жерінен 10-11 сантиметр алып, кішкене төмен түсіреміз. Төмен түсіріп, қиғашынан сызық сызамыз. Және матамыздың жеткеніне дейін иығын сызып аламыз. Бұл бізде иығымен жағасы болады. Жағасы болады. Енді женіміздің кеңдігін аламыз. Мөлшерде 20 сантиметрдей аламыз да, төмен қарта сызамыз. Кеңдікке, бар кеңдікке. Төменгі жағымыздың кеңдігі 35 сантиметр, осы күйде қалады. 35 сантиметрді кішкене. Қиғаштап барып кесеміз. Мінекей сызып алдық. Мынау біздің артқы бойы. Артқы бойы болады. Мінекей иығы. Мына жерде 9-10 сантиметр, мынаның биіктігі 20 сантиметрдей. Қалғанын матамыздың екі бүктелген бойынша барлық кеңдігін аламыз. Кесеміз. Бір жақ бой дайын болды. Енді осы артқы бойымен алдыңғы бойын өлшеп аламыз. Алдыңғы жағында екі қабаттаймыз матамызды. Матамызды қабаттап, екі қабаттап дайындап қояйық. Артқы бойымен тағы да алдыңғы бойын өлшеп аламыз. Екі жағы бірдей болады. Тек алдыңғы бойына, алдыңғы жағынан 1-2 сантиметрдей артық қалсақ болады. Егер матамыз жеткілікті болса, артығымен ала береміз. Сызып алайық. Иықтары бірдей болады. Артық бөлімен бірдей текстеп сызып алдық. Енді бұны да кесіп шығамыз. Кесіп шығамыз және алдыңғы бойының алдын кесіп аламыз. Дәл ортасынан кесіп бастайық. Алдыңғы бойы және артқы бойы дайын болды. Және белдікке кішкене мата қалдырдық. Кеңдігін 6-7 сантиметр ғып алып, ұзынан кесіп аламыз. Мінекей белдігіміз және артқы бойы, алдыңғы бойы дайын. Енді тігіп жинай берсек болады. Бізде қасай биік алдық, қара түсті тігістеріміздің жан-жағын
бекітіп шығу үшін. Пальтоның матасы болғандықтан, мынау шашылып кетпеу керек. Сетінеп шашылмас үшін, мынандай бейкамен жан-жағын бекітіп шығамыз. Бірінші ең алдымен тігуге, тігуді бастау үшін, артқы бойының иықтарын қосып аламыз. Міне, біздің қиғашынан кесілген жеріміз бар. Сол жерді бір-бірімен қосып аламыз. Мынау артқысымен, мынау екінші жағы. Мінекей, иық тігісі бізде қиғаштау келеді. Біздің мойындағы тігісіміз сыртына көрініп қалмас үшін, иықтан бір 10-12 сантиметр жерге дейін өлшеп аламыз. Өлшеп аламыз да, ақырындап сол жерін кесіп қоямыз. 1 сантиметр көлемінде. Тіккен кезде алдымен иығын тігіп аламыз, сосын теріс айналдырып тұрып, мойындағы тігісін тігеміз. Мінекей біз иығын тігіп алдық, иығын тіктік, кішкене тігісімізге дейін кесіп аламыз да. Теріс айналдырып, екінші жағын айландырып, иығын тігіп шығамыз. Мойын жағын тігеміз. Мінекей, иығындағы тігісін қосып алдық. Енді жанындағы тігісін қосып аламыз. Мінекей, барлық тігістерін тігіп алдық. Иығын және жанындағы тігісін тігіп алдық. Мінекей, етегін тегістеп алайық, кішкене алдына қарта доғалы сызық сызып жатырмыз. Мінекей, етегін тегістеп аламыз. Мінекей, бәрін тегістеп алдық, енді біз белдігімізді және пальтомызды тұтасымен айландырып, бейкамен тігіп шығамыз, косой бейкамен тігіп шығамыз, бір-бірін жабыстырып, не шеткі тігісінен бастап, айландырып. Енді өздеріңіздің қалауларыңызша ішіндегі тігісті де жауып алсаңыз да болады. Өйткені мата, кейбір маталар сетінеп кетуі мүмкін, сондықтан ішіндегі тігісті де бейкамен жабуға болады. Ал қазір біз енді айландырып, шетіндегі тігісін тұтасымен бейкамен жабыстырып, жауып тігіп шығамыз. Және белдігінде сол бір қабат күйінде екі қабаттап қалыңдатпаймыз, айландырып белдігінде тұтас қасай бейкамен айландырып тігіп шығамыз. Мінекей белдігімізді тіктік, жан-жағын бейкамен айландырып шықтық. Сіздер бейканың орнына басқа да өрнектейтін заттарды пайдалансаңыздар болады, ол матаға байланысты. Біз қазір мына матаға арнап бейка алып отырмыз. Мінекей жан-жағының бәрін айландырып тігіп шықтық. Мінекей жилеткамыз дайын болды. Жылы, астарсыз, тек қана жеңіл көйлекпен, шалбармен, әртүрлі өздеріңізге ыңғайлы заттармен киюге болады. Міне, жилетіміз дайын. Игілігіңізге кейіңіз. Қара зерені бірнеше ғасырдан бері миллиондаған әлем тұрғындары салауатты өмір салтын сақтау үшін емге қолданып келеді. Шығыс халықтары оны тамаққа, дәмдеуіш ретінде де пайдаланады. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, ерекше мақтаған бұл өсімдіктің емдік күшін көптеген мұсылман ғалымдары өз еңбектерінде атап өткен. Қара зеренің қандай пайдасы бар? Бұл шығыс медицинасының барлық жаңағы өзіміздің деді, мұсылмандық емдеді қолданылады. Яғни емдік қасиеті бар шөп қара зері. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам хадисінде келеді, қара зері бұл өлімнен басқа барлық емге шипа дейді. Демек бұл қара зері көп деген ауруға шипа болып табылады. Соның ішінде бронхит бар, артрит бар, жаңағы бас ауруы, тағы да сол сияқты қанның дұрыс жүрмеуі деген сияқты несеп аурулары бар. Осылардың бәріне қара зерінің пайдасы көп деген емдерге шипа екен қара зері. Бұл өсімдіктің қандай түрлері бар? Қара зерінің майы бар, қара зерінің өзінің жаңа дәні бар, дәнінде ішсеңіз ол да шипа. Қара зерінің емдігі ретінде оны жаңа жаралаға жағу, сүртуге де болады,
жауға да болады, ішуге де болады, жеуге де болады, тамаққа араластырып жесе де қара зеренің пайдасы көп екен. Қара зеренің зияны бар ма? Қара зеренің зияны жақтары жоқ, өйткен қара зере кез келген неде қолданыла береді. Оның ешқандай жаңағы әсері болмайды. Қара зерені қолдану әдісі. Біз қара зерені профилактикалық күнделікті ішіп жүруіміз өзімізге жақсы пайдасы бар. Иммунитетімізді көтереді. Күнделікті таңертең аш қарынға тамақтан бұрын 15 жарты сағат бұрын, 15 минут бұрын бір қасық шай қасық пен бір қасық ішсек, сосын кешке жатар кезде тамақтан болғаннан кейін бір сағаттан кейін тағы да бір шай қасық ішіп жүретін болсақ, өзіміздің иммунитетімізді көтеруге үлкен мүмкіндік екен. Енді медициналық аурулар болады, оны әрине медицинаға жүгінеміз. Қара зере бұл өзіміздің былай медицинадан алып жатқан емімізге ары қарай демеу болу үшін қолдануымыз керек. Пайғамбар салсам өзі тамаққа араластырып жеген екен, қара зерені әрқашан жеп отырған екен. Құрметті көрермен, бағдарламамыз осымен тәмам. Сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Амандықта жүздескенше.